18 мамыр халықаралық музейлер күні. Ақмола облысы бойынша қазіргі таңда 11 музей жұмыс істеуде. Аталмыш мұражайларда 100 мыңға тарта құнды жәдігер сақталған. Осы жыл облыс орталығындағы музейлер үшін жемісті болмақ. Себебі облыстық тарихи өлкетану музейінің 100 жылдығы және Мәлік Ғабдуллин мұражайының 25 жылдығы республикалық көлемде аталып өтпек. Бұл туралы арнайы өткен онлайн брифингте мәлім болды. Халықаралық музейлер күні 1977 жылдан бастап тойланып келеді. Тарихи жәдігерлердің сырын бұқараға бүкпесі жеткізетін музей саласының мамандары бұл күнді асыға күтері анық. Облыс орталығындағы тарихи өлкетану мұражайы биыл өздерінің ғасырлық тойын атап өтпек. Музей ұжымы мерейлі мереке қарсаңында бірқатар жобаны жүзеге асырмақ. Конечно, один из важных и значимых проектов – это проект «Музей ғасыры». Музей ғасыры жобасы жүзеге аспақ. Оның аясында қасиетті қазына мерейтойлық фотоальбом, көрмелер, дәрістер, дөңгелек үстелдер өтеді. Сондай-ақ музей тарихы біздің жадымыздың тарихы атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өткізуді жоспарлап отырмыз. Былтырғы жылдың күзінде күрделі жөндеуден өткен Мәлік Ғабдуллин музейі жұмысты жаңа тыныспен бастады. Мәлік батырдың 105 жылдығы мен музейдің 25 жылдығына орай республикалық тұлғалық музейлер фестивалін өткізуді көздейді. Бұл шара батырдың туған күні 15 қарашада өтеді деп жоспарланған. Қазақстан бойынша тұлғалық музейлердің қауымдастығы құрылған. Оның мүшелігінде 60 музей бар Қазақстан бойынша. Міне сол музейлердің барлығы шақырылады, солардың қатысуыменен және Мәлік Ғабдуллиннің саналы ғұмыры кәдімгі 12 өзінің оқыған және 12 жыл басқарған Абай атындағы Алматы мемлекеттік университетінің ұстаздарының қатысуыменен конференция өтеді. Сонымен қатар облыстық әдебиет және өнер музейі ойшыл ақын Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған бірқатар әдеби сазды кештер ұйымдастыруда. Ал осы жылы Көкшетау қаласының тарихи музейіне күрделі жөндеу жұмыстары жасалып, экспозициясы толығымен жаңартылмақ. Абзал Азаматұлы, Василий Вережников, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.